Шығыс Қазақстан облысында Елорданың 20 жылдығына ауылдағы шаруашылық жетекшілері сый сияпат жасады. Абай ауданына қарасты Арқат ауылында субұрқақ пен саябақ ашылды. Жаңа оқу жылы қарсаңында туған жер бағдарламасы аясында құны 10 миллион теңге болатын робототехника, химия және биология сыныптарда іске қосылмақ. Берекесі мен бірлігі жарасқан ауылдан тілшіміз Болат Көкенайұлының репортажы. Мыңнан астам халқы бар Арқат ауылы шалғайда жатқан елді мекендердің бірі. Негізінен мал өсірумен шұғылданатын тұрғындар еңбектің қадырын жақсы ұғынады. Елде болса ерінге тиеді. Ауыл тұрғындары Астана күні қарсаңында үлкен қуанышқа кенелді. Оған қуаныштымыз. Елде отырып қуанамыз. Ауыл деген туған жердің аузы көркейіп тұрған өте жақсы ғой. Субұрқақ әдемі, мінекей өзіміздің ауылға лайық. Балашағамыз осы жерде ойнаса қандай жақсы. Осындағы шаруашылық жетекшілері бірігіп субұрқақтан өзге тағы бір нысан. Саябақтың ашылуына да мұрындық болып отыр. Қазір мұнда 100 түп шаған, шырша сияқты ағаштар отырғызылып, ауылға көрік беріп тұр. Аудан кәсіпкерлері туған жер бағдарламасына да атсалысып жатыр. Менің мектебім акциясы бойынша қорға қазір уақытта Абай ауданынан 10 миллион теңге толығымен құйылды. Бізде қазір уақытта 3-5 робототехника, бір биология және бір химия кабинеті жасақталып, қазір уақытта келу үстінде. Осы жаңа оқу жылы 40 айына дейін толығымен келеді деп соған қазір жұмыс жасалып жатыр. Қазір Шығыс Қазақстан облысында елбасының рухани жаңғыру, болашаққа бағдар мақаласында айтылған міндеттер жүзеге асыру үшін арнайы 5 жылдық бағдарлама қабылданған. Жалпы құны 28 миллиард теңге болатын 57 жоба қарқынды іске асырылып жатыр. Болат Көкенайұлы, Анатолий Тернов, Берік Жобалайұлы, хабар 24, Шығыс Қазақстан облысынан.